Алматы облысында жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының игілігін Шалғайдағы ауыл тұрғындары да сезіп жатыр. Жалпы осы өңірде мыңдаған адам несие алып, кәсібін ашты, жұмысы өрге басты. Жеңілдетілген пайызбен несиесін төлеп, мол пайда тапқандармен тілші тілдесіп қайтты. Нұрахмет Құрбанұлы көп балалы әке. Шағын ауылдың тұрғыны отбасын асырау үшін істемеген жұмысы қалмады. Әйтсе де тапқан табысының берекесі болмапты. Мемлекеттік бағдарламаның арқасында алғашында шаштараздың оқуын оқыды. Содан кейін 1 миллион 500 мың теңге несие алды. Енді өзінің шаштаразын ашып 4-5 адамға жұмыс беріп отыр. Бағдарлама менің өміріме үлкен әсер етті. Құжатымды дайындап едім, тез арада несие алдым, төмен пайызбен төлеп жатырмын. Өз кәсібімнен нәсібімді тапқаныма өте қуаныштымын. Өңірде осындай кәсіпкерлікпен айналысып, нәпақамды табам деген азаматтарға барлық мүмкіндік жасалған. Тек былтырдың өзінде 1 миллиард 660 миллион теңге берілсе, келесі жылы 3 миллиард 450 миллион теңгеге дейін жететін болады. Жұмыспен қамту жол картасының екінші бағыты аясында биылғы жылы 860 адамға осы көлемі 3 миллион теңгеге дейін микрокредит беріледі жоспарланған болатын. Төменгі пайызбен беріліп отыр, 6 пайызбен тұтынушыларға беріп отыр. Айта кетейік, Алматы облысында жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының аясында 3000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылған. Биыл оның саны тағы артады дейді мамандар. Ал кәсіпкер Нұрахмет Құрбанұлы болса, бағдарлама арқылы жеке дүкенін ашты, енді шаштаразын кеңейтпек ниетте. Индира Бегайдар, Қазбек Манбаев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы облысынан.